халықтың жаңағы қиыншылық туған шақта енді бұл енді қиыншылық қой, әрине оны мойындау керек. Лап беріп дүкендерге кіріп кеткені бұл енді қалай айтуға болады, бұл қалыптасқан сонау бір жылдары кеңес үкіметінің құрған жылдарында жоқ кезде бойға сіңген дағды шығар. Бірақ ол кезде де біз осыны өткеміз, бара бара ел басылған, көрген, үйренген, сол тәрізді бір өткінші дүние болды бұл. Қазір халық басылды, ұқты, ең бастысы оның қойма жасауда, қамба жасап жатуда ыңғаз болуды емес, ең бастысы қазақты қазақ етіп сақтаған, мына біздің ұлан байтақ жерімізді аман алып қалған халықтың бірлігі, берекесі, бір ауыз сөзге ұйыған тіршілігі дер едім мен. Өйткені қандай қиын замандарда ата бабамыз қазақ сөзге тоқтаған. Қазір енді жағдайдың ауырлығын елбасы президентіміз көріп отыр. Облысымыздың әкімі қаулысын шығарды, ауданның әкімі қаулысын шығарды, мынау санитарлық қызметтер өздерінің бұйрықтарын шығарды. Бізге енді осыны табылтпай, бұлжытпай орындау ғана керек. Ол көп қиын дүние емес, көп дүние талап етіп отырған жоқ бізден. Біріншісі бала шағаң мен өзің түгелдей үйде болу, өз отбасын сақтайсың, сонан кейін елге жаманаттың бетін аулақ қылсын тасымайсың. Ол енді жаман бәле қайда жоқ дейсің, ол кез келген жерде болуы мүмкін ғой. Кездейсоқ бір ақ адам келіп тастап кетуі мүмкін, сен соны қанша адамын жұқтырып алу оп оңай. Сондықтан да ең басты, ең бірінші үйде отыру. Ол текке айтып жатқан жоқ, дұрыс айтып жатыр. Екіншіден соны сабырлық сақтау керек. Қандай қиын замандарда сабыр сақтаған елдер, салмақты болған елдер, парасатты салиқалы болған елдер озып отырған. Ол мысал өте көп, оны айтып отыратын уақыт жоқ қазір. Сондықтан да біз қазақ көрмеген құқай емес шығар. Талай обадан, талай жұттан, талай аурудан, сүзектен, тағы басқадан аман қалған аталарымыз ақыл кеңестерін тастап кеткен. Оның бірі міне осы бүгінгі күнгі біздің кешіп отырған тірлігіміз. Тазалық керек, міндетті түрде керек, сақтық керек, ол да керек, сақтанғанды Құдай сақтайды дейді. Сонан кейін жаңағы адамдармен өзара той тұмалақ деп беймәза даңғазалықтың, беймәза бір марапат, беймәза бір сондай бір қалай деуге болады, өзара бәсекемен біріне бірін көрініп, біріне бірін көрсету деген бір жаман даңғаза бір қылықтар пайда болған, соңғы жылда соны тоқтату керек. Басқа ештеңенің қажеті жоқ бізге. Қыста, боранда, жауында, қарда, шашында талай бейнетті көрдік. Батқан жеріміз болды, боранның астында сағаттап жатқан жеріміз болды. Сол кезде мынау айналайын ішкі істер бөлімінің қызметкерлері жай күнді олай дейміз, былай дейміз ғой. Біз машинадан шығуға қорқып отырған кезде 10 сағат далада жүздеген машинаны сүйреп жүрген жігіттер көзім көрді. Енді әрине бір құмалақ кезігет әрбір жерде, әрбір қоғамда, әрбір қызметте ондай болып жатқан шығар. Оны жоққа шығармаймыз. Бірақ негізінен бұл өте қажетті қызмет болып отыр бүгінгі таңда. Тәртіпті, қоғам тәртіп сақтаудың бірден бір сол құралы болып отыр. Екіншісі, мына дәрігерлерге енді Алла күш қуат берсін, денсаулық берсін. Бұл адам жанының арашашысы деп босқа айтылмаған, біздің жанымызды арашалайтын бірден бір бүгінгі таңда осы дәрігерлер. Дәрігерлерге жалақысын көтеріп жатқан екен әртүрлі деңгейде, оны өте дұрыс шара деп білемін өз басым. Біз енді мынау осы қоғамның мүшелері ретінде біз бірімізді біріміз қорғауымыз керек, бірімізді біріміз аялауымыз керек. Бір күндік тірлік үшін, біраз нан үшін, қарақат үшін жанталасып басқа адамның тағдырын отқа, суға байлауға болмайды. Мысалға мен өзімді мынау газет таратушыларым бар, басқаларым бар, 40-50 адам істейді, мен барлығына демалыс бердім. Демалыс бердім, мына газетті енді менің ойлап тапқан дүнием емес, жағдайға байланысты біз мына осыдан бастап мына электронды вариантын шығарып жатырмыз. Енді дәп осын бүгінгі таңдағы біздің бірлігіміз, біздің ұйысқандығымыз өте қажет. Біз енді қазақпыз ба, орыспыз ба, басқа ұлттарымыз ба, Қазақстан халқының бір жұдырықтай боп осы мына кеселді жеңіп шығудан басқа мақсат та жоқ, міндет те жоқ.